сәлем достар каналыма қош келдіңіздер бүгін өте дәмді печенье дайындайтын боламын менмен -мен бірге дайындаңыздар өте дәмді болып шығады рецептің барлығын описание бөліміне жазып қоятын боламын видеоны қарамас бұрын каналыма жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар ең алдымен бөлме температурасындағы сары майдың үстіне қантты саламын толықтай араластырамын бұл жерде шаншықыны қолдануға болады және де миксерді қолдансаңыздар да болады бір дана жұмыртқаны саламын сосын жаңағы қанттың қалған мөлшерін салып толықтай араластырамын айранды құямын айран мен жұмыртқа бөлме температурасында болуы қажет сол үшін алдын ала тоңазытқыштан шығарып қойыңыздар енді ванильді қантты саламын разрыхлительді саламын және какаоны салып толықтай араластырамын ең соңғы ингредиент ол ұн еліктен өткізілген ұнды салып араластырамын ең басында осылай шаншықымен араластырамын содан кейін қамыр қоюлана бастаған кезде толықтай ұнды салып қолыммен толықтай қамырды илеймін қамыр бізде жұмсақ болып тұру керек яғни қолымызға жабыспайтын және де жұмсақ болуы қажет міне бізде қамыр осындай болып шығуы қажет енді тоңазытқышқа отыз минутқа демалдырып қоямын тоңазытқыштан шыққаннан кейін печеньелермен жұмыс жасау жақсырақ болады енді грек жаңғағы тәріздес мөлшерде алып осылайша противеньге қоямын да үстінен кішкене ғана басқылап шығамын болашақ печеньелеріміз әдемі болып көрініп тұруы үшін бетіне миндальни лепестки салып шықтым егер де сіз менің каналыма жазылмаған болсаңыз міндетті түр түрде подписация батырмасын басып жанындағы қоңыраушаны басып қойыңыз менде жаңадан видео рецептерім шыққан кезде бірден сізге хабарлама келетін болады печеньелерімізді қызып тұрған пешке 180 градусқа 10 15 минутқа жібереміз 15 минуттан асырмаңыздар осымен біздің печеньелеріміз дайын болды қараңыздаршы барлығы асты күймеген өте жұмсақ және де пышный болып шыққан печеньедегі ең басты ингредиентіміз бір ғана жұмыртқадан дайындалады осымен печеньелеріміз дайын болды міндетті түрде дайындап көруге кеңес беремін келесі видеода кездескенше сіздермен болған гүлназ видеоны соңына дейін көргендеріңізге алғысымды білдіремін және де ең бастысы махаббатпен дайындаңыз сонда сіздерде барлығы болады